Қарағанды облысының аумағында дала өрті өршіп тұр. Өңірде 17 табиғи өрт ошағы тіркеуіне байланысты төтенше жағдай режимі жарияланды. Оқиға орнында тәулік бойы 700 бірлік техника, төтенше жағдайлар департаментінің 350-ден астам қызметкері мен еріктілер жұмыс істеп жүр. Ол туралы облыстық төтенше жағдайлар департаменті басшысының орынбасары Нұрлан Бекбосынов айтты. Оның дерегінше қазір Ұлытау ауданының аумағында екі дала өрті және Ұлытау, Қарқаралы, Асакаров, Бұқаржырау, Шиет, Нұра аудандары мен Қаражал қаласының аумағында алдын ала жалпы ауданы 378 гектарлық 15 дала өрті тіркелген. Жергілікті атқарушы орган Жангелдин, Атасты және Амангелді ауылдық округі аумақтарындағы жергілікті ауқымдағы төтенше жағдайды жария отырып шешім қабылдады және комиссия құралды. Сондай-ақ Ұлытау ауданына Ми-8 тікұшағы жеке құрамды табиғи өрт ошақтарына жедел жеткізу үшін жіберілді. Сонымен қатар Қарағанды қаласынан 42 адам және 4 бірлік техника жіберілді. Жайлаудағы қызыл жалынның салдарынан жүздеген мал басы қырылып қалған. Облыс әкімдігінің баспасөз қызметінің мәліметі бойынша, облыс әкімінің орынбасары Серік Шайдаров Ұлытау ауданына келген. Мал қырылған немесе жайылым өртенген шаруалардың шығынын есептеу үшін арнайы комиссия құрылды. Сонымен қатар далада Ұлытау ауданы Қоскөл ауылынан солтүстік батысқа қарай 40 километр жерде 1998 жылы туған ер адамның өртенген денесі табылды. Көз жұмған адам ерікті өрт құрамы қатарында болмаған және дала өрттерін сөндіруге тартылмаған. Оқиғаға қатысты тексеру жүргізілуде деп хабарлады Қарағанды облысының төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметі.